Huawei компаниясы Қазақстандағы жаңғыртылмалы энергетика саласында белсенді жұмыс істей бастады. Бұл туралы Алпауыт компанияның өкілдері Қазақ Green Fest шарасында мәлімдеді. Сарапшылардың сөзінше, телекоммуникациялық компания еліміздегі жасыл энергетика саласын цифрландыруға сеп болады. Бұл отандық жобалар үшін үлкен қолдау болмақ. Толығырақ тілші материалында. Елімізде өткен жылы жалпы қуаты 2388 мегаватт болатын 130 жасыл энергетика нысаны пайдалануға берілді. Бұл болашақ энергиясына деген сұраныстың артып келе жатқанын көрсетеді. Энергия өндірудің жаңа технологиясы жаңа шешімдерді де қажет етеді. Сондықтан бұл салада ашықтық болу үшін саланы цифрландыру маңызды болмақ. Бұл іске белсене кіріскен Huawei компаниясы жаңа технологиялық прогрестің орындалуына көмектеспек. Последние 10 лет. Huawei компаниясы соңғы 10 жылда тек IT және телекоммуникация саласында ғана емес, цифрлы энергетика саласында да дамып келеді. Біз үшін көміртекті шығындарын азайту мен жасыл экономикаға көшу ісі өте маңызды. Біз қазір бұл салада түрлі бастамаларды көтеріп жатырмыз. Сондықтан біз бұған дейін жинаған тәжірибемізді жасыл бағытқа жұмсауға дайынбыз. Сарапшылардың сөзінше, жасыл энергетика нарығында цифрландыру қызметіне сұраныс жоғары. Бұл саланың болашағы заманауи технологияға тығыз байланысты болмақ. Сондықтан энергия өндіруші компаниялар үшін Huawei сынды Алпауыт компанияның көмегі көптеп қажет. Сейчас проводится. Қазір Қазақстанда жасыл жобаларды іріктеу бойынша аукциондық тетік жұмыс істейді. Бұл жүйе электронды сауда алаңына тікелей байланысты. Бұған бірыңғай сатып алушы жүйесі мен электр энергиясы нарығының теңгерімді жүйесін қосыңыз. Сондықтан цифрландыру енгізудің әлеуеті зор деп ойлаймын. Соңғы жылдары елімізде электр энергиясына деген тапшылық байқала бастады. Әйтсе де жаңа қуат көздері жаңартылатын энергетика есебінен өсіп келеді. Сондықтан жаңа жобалардың сандық технологиясын түсуге Huawei компаниясы атсалысып келеді. Биыл аталған компания жасыл энергия көздерін қолдануды дамытуға арналған Қазақ Green 2-ші халықаралық іскерлік фестивалінің бас демеушісі болып отыр. Әділжан Бердібеков, Сәбит Әлдебай, Ерлан Сарманов, Атамекен Бизнес.